жарылып кеттім. Мен қаламаймын. Қаламаймын. Мен оны анасынан қаншама әңгімелерін естіп келдім. Неше түрлі әңгімелерін естіп келдім. Осы эфирде айтпадым сол нәрселерді. Қаншалықты мен жаманмын. Мен Тиманы өзгерткені үшін жаманым ба? Мен Тиманы жақсы жолға түсірген үшін жаманым ба? Анасына білмеймін. Мен білмеймін неге. Айтады сен балалар үйінен шыққанына. Мен балалар үйінен шықсам да мен осы жерде всегда басымды көтеріп отыратын едім. Всегда басымды көтеріп отыратын. Мен мықтымын, мен осындаймын деп. Ал біреуін демей ақ қояйыншы. Тиман анасы. Ой, оның ата-анасы жоқ қой. Не қыласың оны? Саған жақсы қыз алып береміз. Саған жақсы әйел алып береміз. Не әңгіме ол? Мені жазығым балалар үйінен шыққаныма ма или мен мінезіме ма? Әр адам осы жердегі әр адам басында бір мінез бар. Біреуге ұнамайтын. Бірақ біз ертең басқа жерге отбасыға барған кезде ол мінезді құртамыз ғой. Ол нәрсені түсінбейді адамдар. Тима да сол нәрсені түсінбейді. Әлі бала, балауса ханым. Шынымен де әлі кішкене бала. Мен кішкентай баланы жақсы көріп келдім осы уақытқа шейін. Енді мен ойладым бір үлкен болып кететін шығар, бір нормально ойлайтын шығар, бір жігіт болып кететін шығар, өзгертетін шығармын осы жігітті деп мен тырыстым осы уақытқа шейін. Ал қазір мен уже шыдамым бітті, балауса ханым. Мен өзім қасымда андай ер азаматты қалаймын да, который вот иыққа жатқан кезде проблеманың бәрін ұмытатын. Ал мен Тиман иығына жатқан кезде менің проблемаларым көбейеді. Көбейеді менің проблемаларым. Менің проблемаларым вообще асып өтеді. Менің басымда бәрі. Сестренкам бар. Тима келеді де өзінің проблемаларын тыға береді. Арина, қапыты, менде жоқ сияқты. Арина, бізде жарнама, құрметті көрермен. Қалай болады, не істейміз? Және де Абаймен таныстық жалғаса ма? Ал Тимурмен қарым-қатынас не болады? Барлығын жарнамадан кейін білеміз. Көрермен, жанамадан оралдық. Ортада Арина және де... Арина, жалғастыра беріңіз, тыңдап тұрмыз сізді. Өзіме келдім ба осы ханым. Просто жарылып кеттім да, содан кейін ғой ішімдегінің бәрін айтып отқаным. Негізі ондай қатты эмоция шығарам деп ойлаған жоқпын. Шығарғым да келмейді негізі ондай эмоцияларды. Просто бүгіндікке полностью сондай бір ауыр күн болды да менің азанам бастап. Негізі Арина, жалпы бұл жаңа сіз айтып жатқан мәселелерді, ақпараттарды, оның бәрін сіз Абайға айттыңыз ба? Абайға айтқан жоқпын. Айтқан жоқсыз? Жоқ, ол Абай келмей тұрып келген ақпарат еді ғой просто. Абай келгенге дейінгі? Иә. Және де біздің білуімізше сол күні сұраған едім, иә, мен сіздерде не болды? Бір қатысушылар да айтты, бір ренжіп қалды, араларында ренжіс болды деген. Сол уақытта, иә. Сол кезде сіз сол дүниені естіген едіңіз. Және де айтпай жасырып қалуды шештіңіз. Иә, негізі сол кезде просто бүгін не үшін айттым, өткені бүгін кәдімгідей азаннан бастап Тима мен андай қылып, мен сені жақсы көремін, мен сені сүйемін, сенсіз өмір сүре алмаймын, сөйлескім келмесе де мені қинап андай болады ғой, абьюзерттік андай іс қимылдар жасады да, қолымнан жұлқып тұр сөйлесейік деген сияқты. Мен ол нәрсені қаламасам да сол нәрсені жасады да Тима, и мен уже бүйтіп бағана эфирдің алдында да мен бір қатты жылап алған кезім болды да, одан кейін басылдым, мен қайтадан сол нәрсені істегеннен кейін уже қазірде жарылып кеттім. Тимур, айтарыңыз бар ма? Арина айтты жаңа, мен бұл жерге қатысушы ретінде келгенде де ішімде үміт болды. Бір екеуміздің арамыздан жұп шығар, жалғастырармыз дегендей. Аринада... Бірақ бұл сөздерді басқа біреуге айтты деген қалай түсінеміз? Мүлде басқалай болған өз. Бірақ Аринаның ренжісі өте орында. Ана күні де дәл сол бізде ренжіс болған сәтте, Балсахан,
мен гүлге шашым жасалмаған, бетім жасалмаған, сол сәтте мен қалай Арина маған айтты. Мен соның алдын ала алғым кеп, сол гүлге кет қағам ғой мен сол күні. Яғни, қатеңізді жуып шайғыңыз келді. Иә. Ол жалған ақпарат емес па? Жалған емес па ол саған. Былай қарасаң ол жуып шайлатындай нәрсе де емес өз. Шынымен де маған Арина сүйтетін болса, мүлде басқа болатын еді. Мен бүйтіп отыра алмайтын едім. Арина қазір қалай жылап отыр, мен бүйтіп отыра алмайтын едім. Вообще соның арқасы үлкен бір деңе болатын. Мен Аринаның бірдеңесіне қатты тәнті боламын. Қазір сіз де айтып отырсыз ғой, бұл жерде Арина келгенде үміт болды деп ода. Аринада үміт жұп болуға емес, Аринада үміт менмен болашақ болуға. Мені күйеу ретінде көргеннен кейін ол осы жаққа қадам басып келді. Мен оны білем. Мен қазір просто неге күйініп отырсыз? Мен қазір не үшін күйініп отырмын? Сен үшін келген жоқ мына жерде. Но менде кішкене ғана үміт болды. Үміт болды. Ну, прям мен болашақ болып кетеді, осындай үйленіп кетем. Кішкене ғана үміт болды Балауса ханым. Сол ғана не болды? Ну, осы жерге келіп мен өзім жұбымды тауып кетсем, одан да жақсы болар еді та негізі маған. Кастима андай ғой отыр ғой. Мен үшін келді деген сияқты, мен сен үшін келген жоқпын. Қазір Аринаның сағын мен қазір көріп тұрмын, мен сындырдым. Мен кінәлімін, осы дәл осы біздің ара қатынас басталып жатқанына осын сағын сындырғаныма мен кінәлімін. Мен қазір бірдеңе түсініп жатырмын, Балауса ханым, нені түсініп жатырмын білесіздер ма? Сол қалай сол зат шықты? Арина айтты ғой, болды Тима, давай, все, давай на этом точке поставим. Оңай болған жоқ бізге ол әңгіме. Қатты ұрыс болды бізде. Ұрыстың тәтті сөйлеп тұрып ұрыстық сол әңгіме. Сәл бірдеңе болса сол әңгіме қозғалды. Қатты ұрыстық. Мен қазір бірдеңе түсіндім. Біз шынымен бір-бірімізді жақсы көреміз де, бірақ осындай үлкен-үлкен кедергілер менің тарапымнан. Қазір бағанада айтты ғой, мен басымды иығына қойып, кәдімгі ер азаматты қалайын дейді. Мен қанша жерден тырыссам да қолымнан келмей жатыр. Сен ешқашан ол нәрсеге тырысқан емессің. Былай айтайыншы саған, ешқашан тырысқан емессің. Сен әлі кішкентай баласында өзің проблеманы шеше алмайтын, бір бәле болса ата-анаңа жүгіретін, бір бәле болса мама мен папа решать ететін сондай баласың сен әлі. Сен өзің де оны білесің. Мен саған сыртта да айтқам ол нәрсені. Сен әлі кішкентай баласың, Тима. Бізге, может быть, мы сможем вместе? Лет через пять. Примерно через пять, через шесть лет. Сол кезде ғана біз бола алатын болсақ, бола аламыз. Ал дәл қазір біз бола алмаймыз екеуміз бірге. Потому что сен әлі өспегенсің. Менім болашаққа деген көзқарасым, Балауса ханым, басқаша. Симанкі басқаша, ол басқа елестетеді. Негізі ол басқа қызды елестетеді та қасында. И сол қызды андай қылады. Мен өзгерткісі келеді сол қызға. Жан достың алып келген хаты. Бұл кеше Тимур сіздің жазғаныңыз. Сол күйінде оқылмай қалды. Қазір оқу. Және бұның ішінде жазылған дүние сіз үшін маңызды ма? Маңызды емес. О жерде жазылған сөздер. Мен одан да зорысын естіген Балауса ханым, одан да күштісін естігем деп айтайыншы. Оным оқып, қайтадан жүрегімді ауыртып, қайтадан мына жерде жылап отырғым келмейді. Қаласаңыздар, мен қолыма беріңіздер, мен оны сіздердің көзден алдыңыздар жыртып тастаймын. Не үшін? Маған оның ешқандай мағынасы жоқ. Мен не үшін оқимын ол нәрсені? Мен ол нәрсені қаламаймын. Кешеде екеуміз сөйлесті отырып, бәрін айттым. Қайтадан жыладым. Тима, бір айтқан ғана сөзі бар да. Арина, сен қаласаң да қаламасаң да, мен сені аламын. Сен мен болашақ әйелім боласың. Все, осы ғана қайталанатын бірақ сөз да. Сен мен болашақ әйелім боласың, сен мен болашақ әйелім боласың. Қанша жерде Арина мені жек көріп кетсең де, қанша жерде мені жақсы көрмей, болын үлкен нүкте қойып тастағанның өзінде де Арина.
мен қолымнан келгенше қайтадан қадамдарым жасап, сенің ақылың мен жүрегіңе кіруге әрекет жасай. Өткені мен білем, сенің біз айрылыс кеткенде де әрине қанша осындай бір қиыншылық, қанша осындай бір сенің көз жасың. Осының бәрі менің кінәм өзі. Естеріңізге түсірікші, мен осы есіктен кірген кезде Балауса ханым мен күлімдеп кірген болатынмын. Мен жайнап, мені көзім жайнаған болатын. Көзім басқаша жанатын еді Балауса ханым. Ал мен Тимамен жүрген кезде менің көзімді өзгерту ол Тиман қолында тоқтай тұрыңыз. Неге мен қазір қатал болып отырмын? Өткені сіздер көп нәрсені білмейсіздер. Я, ол менің ер азаматым таңдауым дұрыс емес шығар қазір сұрып атқаным. Бірақ білесіздер ма, мені ол қалай сыртта түсіріп тастаған. Сіздер, біз ертең мына жерде біреулермен араласамыз, біреулермен араласпаймыз. Бірақ сырттағы менің абыройымды түсірген ер азамат, мен олармен араласамын. Екі жастың арасындағы әңгіме, мысалға болашақ отбасыға бөлмеден емес, көрпенің астынан шықпау керек. Дұрыс айтасыз. Сен бұны көтермелеп, бұны тартатын болсаң, бұл сен ертең сені ойыңдағы бүкіл нәрсенің бәрін істейді. Арина, екеуінің таныстығын басталған кезде Балауса ханым мен куәгері болғам сол нәрсеге. Сен сөгізде де осылай өз-өзін ұстағансың. Сен сөгізде де ұнатпаймын деп айтқансың, қарамаймын деп айтқансың, менің ер азаматым емес деп айтқансың, мінезіміз кемейді деп айтқансың. Бірақ соңында жақсы көрдің бұл баланы. Болды ғой ондай әңгіме. Мен оның ешқашан осы жерде алып, мінезін жаман осындай деген емеспін. Оның істеген тірліктерін мен айтқанмын осы жерде. Басқа мен ешнәрсе оған қосып, сен осындайсың, сен мынандайсың. Оның қалай істеп жүр, тура сол тірліктеріне мен айтқан болатынмын. Мен не істеуім керек, сержант? Мен бір рет оны не істедім, кешірдім, екі рет кешірдім. Я, ол қателікті мен түсінемін, мен өзім кінәлімін. Мен өзімін оны кешіре беретін, өзім оны өміріме қайтадан алып келетін. Бірақ түсінесіздер ма? Жақсы көріндіктен істейсің да ол нәрсені. Бірақ адам өзгеретін шығар деп ойлайсың. Ана самом деле адам өзгермейді. Сенің бұл нәрсені ортаға шығарып, Тимурды үйтіп айтып отқаннан бұл жақсы өтіп кетпейді. Балауса ханым, осы жерде мен айтсам болады ма? Негізі, Балауса ханым, осы аренаның наоборот мен ойлайым да, бұл жерде көп нәрсені айтпай отыр. Егер де бұл жерде ол нәрселер айтылған кезде, аренаға осындай әңгімелер кетсе, мен түсінем, арена сенікі қате болды деп, барлығымыз айтатын еді, сен бұрын таңдаған адамыңның абыройын төктің деп. Арена ештеңе айтқан жоқ, жайғана бір қателігі болды деп айтты. Баласың деген әрекетті просто жасына, басқасына айтып жатқан жоқ. Әрекеттерің, істеген қателіктерің кішкентай баланың қателіктері деп айтып отыр. Мен аренаның сабырына әлі таң қалып отырмын, бірақтан Тимурға да обалда шынымен жақсы көреді, бірақ жасының кішкентайлығы ол да байқалады кәдімгідей әрекеттерінен. Құрметті көрермен, бізде жарнама Абай мен аренаның таныстығы жалғасама, әлде Тимур мен аренаның арасындағы мәселе қалай шешімін табады, жарнамадан кейін білеміз. Көрермен, жарнамадан оралдық және де белгіні көріп алайық. Белгі Ақеркенің қолында. Оқталу. Жаңа өмірге оқталу деп айтсаң. Я, Арина. Жаңадан бері көңіл күйіңіз жоқ, Арине, түсінеміз және де түсінгеніміз бойынша араларыңыздағы мәселе тым ауыр. Қатты ауыр Балауса ханым. Және де Тимур, сіздің айтуыңыз бойынша кешірімге тұрмайды деп тұрсыз. Қатты ауыр ол Балауса ханым. Действительно. Мен сөзімде тұра алмай отырмын. Сөзімде тұра алмадым. Действительно. Арина айтқандай бар ғой. Әрекеттерім жас баланың әрекеттері. Бірақ шынымен бұл әңгімеден кейін бізде бұдан алдын бір әңгіме болған. Сол әңгімеде мен полностью өз денемнен өткізгенмін ол әңгімелерді. Сонда әңгіме болғаннан кейін мен бірдеңе түсіндім да. Ол оңай емес. Оңай емес. Ондай әңгіме тыңдау, ондай әңгіме көру.
бірақ мен қанша жерден сондай зат істеп қойғанда ана жылдары мен Арина мен кешіретін еді. Мен сондай ситуацияға өзімді қойдым, мен кешіре аламын ба деп. Мен шынымен де жақсы көрем бұны. Бірақ мен бірдеңен түсініп атырым да балысаған. Аринада да маған қарай сезімі бар да, бірақ сенім, доверия бар ғой, довериясы мүлде жоқ. А доверия болмағанда ертең қандай болашақ елестетеді бұл қыз. Мен бұған тек бірдеңе айттым, кеше оның ар күні Арина маған кішкентай бір, мен сенен кешірім сұрап тұрған жоқпын, кішкентай бір мүмкіндік берші, сол мүмкіндікті. Егер де сол мүмкіндіктен, я тебе даже примером сказал, если человек идет по лестнице, он как-то оступнится, я сам гордо уйду. Честно, басымды сүмірейтіп па, көтеріп па, мен өзім кетіп қалам сенің өміріңден. Сенен бір ғана маған қарай кеп атқаны, Тима, менің өмірімден кетші, мен бір рет кетіп қалдым. Сен мен маған кет дегенде мен кеттім. Мен сол, содан кейін білесің бе өзімді қалай жетінімді? Я, қалай сен қиналғаныңды сенің құрбыларың айтатын. Менде гордость болды. Мен боламайым. Жоқ, мен... Мен бірақ іште сені жақсы көріп тұрған сәттерде мен жібере алмадым өзімді. Жоқ, мен қосылмайым бұл қызбен деп. Қазір мен соны аренадан көріп тұрмын. Мен бұған іштен айтып атқан жоқпын. Шынымен бұныкі өте қатты орынды. Ина жерде қатысушылар шынымен қарағанда ондай ситуация сіздерге келетін болса, сіздер жек көріп кететін едіңіздер мені. Соның өзінде Арина тәтті сөйлеп, тәтті жеткізгісі келіп жатыр, көз жасымен шығып кетіп жатыр. Сіз өзіңізді кімді қалайтыныңызды, нені қалайтыныңызды білесіз бе? Білемін, Арина. Альмира, ой. Мақсат бар ма? Мақсатыңыз бар ма? Қандай? Алдағы 5 жылдықта өзіңізді қалай елестесіз? Өзімді ма? Или? Өзіңізді? Өзімді деп айта алмаймын, мен өзімізді деген уже ой қалыптасқан менде. Бізді. Қалыптасқан адам біреуге арнаған сезімді басқа адамға айта ма? Ол былай болады өз. Және де менің түсінуім бойынша бұл бірінші қателік емес араларыңызда. Бірінші қателік емес. Бірнеше мәрте қайталанды. Одан да даже көп шығар болды. Аринаның шығып отырған көз жасы, бірнеше рет жиналған мүмкіндік берген өкініш, сізге мүмкіндік бергеніне өкініп отыр. Бүкіл сол 2-3 жыл. Жарнамада қалай өкіріп жылап жатқан отырғанын көрдіңіз ғой? Білем, Балауса ханым, мен білем. Мен білсеңіз, түсінсеңіз, неге оны қайта-қайта жалғастырасыз? Білмеймін. Бұл жерде екі ақ нұсқа бар. Не тоқтатып мұндай жағдайды қолға аласыз, және де Аринаны бақытты етесіз, немесе дәл сол жүріп жүрген, өзіңізге қызық көріп жүрген басқа жандар бар ғой? Жоқ, ондай жандар жоқ, мүлде. Оларды сразу сол ситуациядан кейін, қалай Арина Қытайдан келген сәттен бастап, мүлде жиыстырылған ондайлар. Меніңше, бұлда барда алтынның қадірі жоқ дейді. Сіз Арина қолыңызда, жаныңызда бар кезде бағаламайсыз. Сізге Арина тек көз жасын көрсеткен кезде, осылай реншін айтқан кезде, өкіншін білдірген кезде ғана сіз бағалайсыз. Оны және түсіне бастайсыз, және де немесе Аринаға басқа жігіт мен сені бағалаймын деп келген кезде өзіңізді қоярға жер таппай қалай тыраштанғаныңызды көрдік осы жерден. Балсағам, қасыз айтып атсыз ғой, Аринаны просто қоя сал. Осыларды бәрін жібер, нүктесін қой деп жатсыз ғой, дұрыс па? Мен бір рет сондай сүйттім. Бұл жерде екеуміз де қатты қиналдық. Арина бұдан алдыңғы жігіт менде айтты ғой. Мен әрекет жасадым, бірақ сүйе алмадым деп. Мен де дәл солай. Мен әрекет жасаймын. Я, может, мен әңгімемен шынымен де бүйтіп тәтті сөйлегім келіп, жақсы көремін, мақсы көремін деп айтып қоя қалатыным бар шығар, может. Бірақ ешкімге мен бұндай күлкімен, ешкімге шын жүрекпен ондай сөзді айтпағам. Айтқансың. Өз-өзімді алдадым мен сонша жерде. Балауса ханым, негізі жылап... Осыны шешіп алайықшы, бүгін ұзаққа созбайықшы. Аринаның үміткері бар, Абай. Сізге үміттеніп келетін қыздар бар. Болуы мүмкін, иә? Балауса ханым. Иә. Аринаға... Нандай ситуация ғой қазір, именно Арина. Мені қазір
жек көріп тұрып, жақсы көріп тұр да. Сыныпстар ма? Шыны мен оны өзі де мойындайды. Ана вторая степеня меня ненавидит. Одан не пайда? Сіз содан ләззат алатын сияқтысыз. Жоқ, балауса ханым, сіздер сізге ұнайтын сияқты сол. Маған ұнаса мен бүйтіп отырмайтын ем. Бұл махаббатты білмеймін. Бұл бір ауру махаббат сияқты араларыңыздағы. Шыны мен шын ғашықтар қосылмайды дейді. Егер де сол мен ешқашан бүйтіп ойланбағам шыта. Және де бұл ара қарым-қатынаста болашаққа өмір құруға, бірге бақытты болуға арина дайынсыз, дайын емессіз. Маған даже білесіз па, балауса ханым, Дима айтқанда, арина, сен осында істейсің, сен алтыда тұрасың, сен бүйтесің, сүйтесің, ертен қарайсың деп. Андайда, сол нәрсеге де дайын болдым мен, если честно. Ал мен Димаға, сол нәрсені айтқан кезде, Дима, андай артқа қарай шегінді деп айтсам да болады. Қашан шегіндім артқа? Қашан? Дима, сен байқамайсың ол нәрсені негізі. Сен, мен саған көп нәрселер айтамын да, соның арасында біреуін ғана, вот мен саған 10 сөз айтамын ба, сен біреуін ғана соны тыңдайсың, қалғандарды тыңдамайсың сен. Түсінесің ба сол нәрсені? Сені отбасы көріп отырған отбасын сені қатты жақсы көреді. Мен түсінем. Олар сені де жақсы көреді. Жақсы көрмейді олар мені. Мен ол нәрсені беске білем. Олар... Екеуміз де беске білеміз. Сен Тимур, Арина. Алдына да сол нәрсені шығардың. Мен... Бұл сөздер, бұл әңгімелерден ел де шаршады, біз де шаршадық. Онда баласаған мен шығамын жобадан. Бұл бақытты болсын, мен бұны жіберіп атырмын, еркекше. Мен жобадан шығамын. Мен отырамайым бір жерде, мен қиналып атырмын. Мен шығамын, бақытты болады. Шын мен. Болмаса, қолмен қол ұстаймын да мен бұны. Екеуміз бірге үйленіп кетеміз. Сол екі вариант. Мен қазір шығып кетсем. Сіз өткен жолы да дәл солай алып шығып едіңіз ғой аринаны. Бірақ ол сәтте, может, арина өз айтады қалай болғанын. Бірақ дәл осы ситуацияда мен үлкен қателік жасадым. Мен жібере алмаймын бұны, жібере алмаймын. Біреу бүйтіп қолынан ұстағанды көре алмаймын. Сонда сіз өзіңіз бақытты қыла алмайсыз, өзгемен бақытты болғанын көре алмайсыз. Болмаса айтып жатырмын ғой. Не өзіме де жоқ, өзгеге де жоқ. Біреудің бағын байлап жүрсіз. Ал бірақ сыртта өзіңіз қыдырып. Мен жинастырып тастағанмын. Аринаның жүрегін жаралайтын дүниелерді жинастырып көңіл көтеріп жүрсіз. Просто сол... Жинастырған болсаңыз, онда бұл әңгіме болмаушы еді. Өткеннен кеп қосылып кетті да ол әңгіме. Үш күн бұрын ба? Иә. Yeah. Бір екі апта бұрын ғана болған әңгіме сол үш күн бұрын шықты. Бір екі апта емес, ол бір айдан астам өтіп кеткен әңгіме ғой. 29-шы қыркүйек екен. Yeah. Солай ма? 24-шы қыркүйек бар екен. Жоқ, одан алдын. Мен туған күндерімнен алдынғы әңгіме. Бірақ обобщенно, иә, балауса ханым, общий сондай. Мен бақытты қыламай жатырмын, қолымнан келмей жатыр. Тимур, қалай шешімін көріп тұрсыз? Басқа сезім, араларыңыздағы әңгіменің бәрі бос. Yeah. Жай ғана шешімі. Шешімі? Не көріп тұрсыз дәл қазір? Дәл қазір енді. Ер азамат ретінде. Шығатын жолы бар ма? Иә, yeah, шығатын жолы бар. Ешқашан андай проблем болмайды, где нет выхода. Мы просто сами не находим его. Просто я что сейчас хочу сказать. Я во всем виноват, Арин. Я это все осознаю. Қазақшалай. Действительно, я қазақша түсінеді сияқты. Понимаю тебя на целых 100%. Я тебя очень сильно люблю. Я ни перед кем так низко. Тимур, қазақшалай айтсаңыз, өтініш біздің. Көз жасым төккен емес, мен қазір өкініштен көз жасым төгіліп жатыр. Мен осы сезон кеп, вообще мүлде жыламаймын дегенмін ғой. Білмеймін, мен саған келгенде мен әлсізбін, саған келгенде мен нәзік болып қалатын сияқтымын. Егер де мен шынымен сенің болашағыңды байлап атсам, бақытыңды байлап атсам, мен сенен кешірім сұраймын. Ешқандай ультиматум емес. Я хочу, чтобы ты была счастлива. Мен сені жіберемін.